Президентке кандидат Каракат Абден тараздықтармен кездесті. Президентке кандидат Каракат Абден ана мен бала денсаулығына басымдық бермек. Ол кәсіби әлеуметтік қызметкерлердің ұлттық альянсы өкілдері жүкті және босанған әйелдердің үйлерін аралап, әлеуметтік қызмет көрсетудің бірқатар мәселелерін талқылады. Емхана қызметкерлерінің айтуынша, патронаждық қызметтің бұл моделі ана мен бала денсаулығын бақылауға алып, зиянды факторлардың алдын алуды көздейді. Ана мен баланың денсаулығы бұл жалпы ұлттық деңгейде қарастырылатын өте үлкен күрделі мәселе. Әр ата-ана ұрпағын ойлайтын болса, бала дүниеге келмей тұрып, осы баланың денсаулығын ойлау керек.